Қарағанды облысының 2000-ға жуық тұрғыны таза ауызсуға қол жеткізді. Петровка ауылына Ақбұлақ бағдарламасы негізінде су тартылды. Ауыл тұрғындары күнделікті ішер суын 30 жыл бойы көрші ауылдан тасыған болатын. Бюджеттен бөлінген 330 миллионға жуық теңгеге 24 шақырым құбыр желісі тартылып, 170 құдық орнатылды. Бұрын суды біз мынау Сенокосный деген жер бар, мына жерде сол жерден тасып ішіп отырдық. Күнде-күнде баруға бізде көлік те жоқ. Сол мынау ауылдастарды сұрап, әртүрлі дыстарға құйып, бір айлық, екі айлық қыпты жинап, сол суды әкеп отырдық үйге. Мінекей жақсылықтар болып жатыр. Су әр үйге кіргізілді.